Батыс Қазақстанда 4 жылда 37 миллион тенгеді жымқырған Қазпоштаның қос қызметкері 7 жылға сотталды. Олар бір кәсіпкердің серіктестік есепшотына аударуға берген ақшасының бір бөлігін, яғни 36 миллион тенгеге жуық қаражатты өздеріне алып қалған. Сондай-ақ бір зейнеткердің құжаттарын қолдан жасап, оның 1,2 миллион тенгесін иемденген. Бас бостандығынан айырылғандарға қаржылық және мемлекеттік ұйымдарда материалдық жауапты қызметтерді атқаруға өмір бойына тыйым салынады.